Армысыздар, басқаламызда басы жаңалықтардан хабардар болыңыздар. Алдағы 5 минутта Елорданың әлеуметтік экономикалық дамуы мен жалпы тыныс тіршілігіне арнаймыз. Бүгінгі бағдарламада. Астанада қамқоршы күні өтті. Елордада қысқа дайындық басталды. Экспо 2017 халықаралық көрмесіне 3000-ға жуық волонтер тартылмақ. Жас инноваторлардың Астанада Tab Weekend 2014 байқауы өткізілмек. Астанада қамқоршы күні республикалық акциясы өтті. Балаларға жылу сыйла атты шараның мақсаты балаларды қабылдаған отбасыларға алғыс білдіру. Сондай-ақ жетім балалар мен қамқорлықсыз қалған балаларды жанұяға беруді насихаттау. Мереке күні 100 қамқоршыға алғыс айтылып, сыйлықтар табыс етілді. Концерттік бағдарламаға ұласқан жиын қонақтарды көтеріңкі көңіл-күйде үйлеріне тарқасты. Жыл сайынғы дәстүрге арналған акцияға өткен жылы 70-ке жуық адам қатысқан. Биыл олардың саны айтарлықтай көбейген. Осы мерекені жыл сайын өткізудің өз себебі бар. Өйткені бұндай мерекелер отбасына қабылданған балалардың сол жаңадан қабылданған балалардың сол отбасына үйренуі және жылулық, мейірімділік көруіне септігін тигізеді. Сонымен қатар әлеуметтік жетімдіктің алдын алу шарасы болып табылады. Қазіргі таңда Астана қаласы бойынша 1029 жетім бала мен ата-анасының қамқорлығынсыз бала бар деп есепте тұр. Астанада қаһарлы қысқа дайындық жұмыстары басталды. Қазірдің өзінде қар тазалайтын 265 техника дайын. Жолдар мен тротуарларда көктайғақты жою үшін 25 мың текші метр тұзды құм қоспасы да әзір. Бұдан басқа тағы 40 мың текші метр құма келу жоспарланған. Қыс кезінде елордалықтардың қауіпсіз қозғалысын қамтамасыз ету үшін жұмыскерлер жолдарды және олардың жиектерін қардан тазалап, сыпырып жинайды. Күн сайын тиісті жұмыстарға 750 арнайы техника мен 405 жұмысшы тартылады. Бір ауысымда қар шығаруға 150-200-ге жуық КамАЗ шығады. Жылы өтетін халықаралық экспо көрмесін тамашалауға барша әлем халқы ниетті. Олардың барлығына көмек көрсету үшін 3000-нан астам волонтер тарту көзделуде. Мұнда басты мақсат халықаралық көрмеге келушілерді Астанамен таныстырып, қаланың көрікті жерлерін тамашалауға көмектеседі. Көрме кезінде туристер үшін Қазақстанның тарихи және табиғи ескерткіштеріне арнайы турлар ұйымдастырылады. Осының барлығы экспо билетінің бағасымен бірге арнайы турпакетке кіреді. Астанада өтетін көрмеге 1,5 миллионға жуық шетел азаматы келеді деп күтілуде. Астанада жас инноваторлардың Астана Стартап Уикенд 2014 байқауы өтеді. Биылғы байқаудың тақырыбы идеяны бизнеске айналдыру. Жүлде қоры 1 миллион теңге. Жобаны ұйымдастырушы Астана қаласының әкімдігі. Байқау ерекшелігі бірінші күні қатысушылар бір идеямен ғана келіп, кейін командаға жиналады. Үшінші күні бастапқы бизнес жоспарын жасап, оны қазылар алқасына ұсынады. 3 жылда 133 жоба технологиялық бизнес инкубаторға өтінімдер берген. Соның ішінен 16-сы іріктеліп алынды. Осы жобалардың екеуі Астана Стартап Уикенд жүлдегері. Астана қаласының белсенді жастары және бастауыш кәсіпкерлер инноваторлардың арасында таланттарды іздеу. То есть әрі қарай біз бұл байқауға қатысқан қатысушыларды тастамаймыз. Біз оларды әрі қарай технологиялар бизнес инкубациялау атты инструмент бар. Мемлекет тарапынан қаржыландырамыз мұндай жобаларды. Қазіргі күні 150-160 адамдай тіркеуден өтті. Біз енді 200-ге дейін күтеміз. Бүгінге осы айтар ақпараттарыңыз болса, редакциямызға қоңырау шалыңыздар. Сондай-ақ www.24.kz сайты арқылы бағдарламамыздың басқа да шығарылымдарымен таныса аласыздар. Амандықпен жүздескенше.